Достар, сіздермен бірге мен, Темірлан. Мен деген қазір апама баратын болам. Оның аты, конечно, Маруся. Қазір мен барып келеймін оған. Ой, қазір оған барамын. Сасалдым. Кеттім. Қазір кетем, достар. Ой. Кеттік, достар, апама барамын. Балам, сен қалайсың? Жақсы, апай. Апа, мен каникулға келдім. Ой, жүр. Саған бос пісіріп келемін қазір. Мхм. Тамақтар ма? Не тамақ? Қалайсың? Есікті жаба салайын. Атаң сені ұрмады ма? Иә. Мен пойыздан келдім. Мына борщ жей ғой. Сен ұнататын. Сен ұнататын борщ пісіріп келемін. Мына жей ғой. Ой. Балам. Ой, балам, көмектесші, балам. Әкел. Әне, әкел. Әкеліңіз. Лайк? Я подписчиктеріне айта бер. Мынандай, достар. Мына сөз осындай лайк басамыз, достар, міне. Артына қара, балам. Артына қара. Міне, достар, лайк басамыз, арнаға тіркелеміз. Балам, артына қара. Сосын қандай сөз? Артына қара. И подписаться деген кнопканы. Достар, қараңыздар. Балам, Мынандай бөлме. нәрсені дөңгет тастаймыз, достар, и мынандай лайкты басып жібереміз, достар. Біз сіздер үшін тырысып отырмыз, иә? Иә, балам. Балам, бар, компьютерде ойнай тұр. Ой, бірінші борщыңды жеп ал. Қайда? Ага. Мурка. Мен содан кейін ұйықтаймын. Мурси, қалайсың? Бірінші су ішіп аламын. Ням. Мурси. Ақылды Мурси. Балам, борщты қайда? Ой, Балам, кесірек саған. Мурка. Мен Муркамен ойнап қайтам. Жарайды. Ой, балам, масада кет аяғыма. Иә, қазір мен Муркамен ойнап алайыншы. Мурка, жүр, кеттік, екеуміз ойнаймыз. А, апа, мынандай бір көк түсті біреу келді, апа. А, апа. Аурат. Балам, көмектес! Балам! Балам, көмектес! Отсюда. Жарайды. А, балам, Мында, мында, сіне.